Армысыздар ағайын, тікелей эфирде анығын айтқанда хабары және оның жүргізушісі мен Еркін Байқабыл. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев тәуелсіздіктің 30 жылдығына байланысты құрылған мемлекеттік комиссияның отырысында мерейтойлық шаралар халыққа рухани серпіліс әкелу керектігін, егемендігіміз үшін құрбан болған тарихи ірі тұлғалардың еңбегі де өскелең ұрпаққа ерекше насихатталу қажеттігін баса айтты. Бүгін біз осы тақырып жөнінде кеңірек әңгіме қозғамақпыз. Студиямыздың қонақтары Алаш ғылыми зерттеу институтының директоры, тарихшы Сұлтанхан Аққұлы және Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Берік Әбдіғалиұлы. Қадірменді қонақтар, студиямызға қош келдіңіздер. Қош көрдік. Енді сұхбатымыздың басында біз осы тақырыпқа арналған журналистеріміз дайындаған сюжет бар еді, соны тамашалап алайық. Тәуелсіздік алғанымызға 30 жыл болды. Ел тарихындағы елеулі мерекені құр даңғазаға айналдырмай, ысырапшылдыққа жол бермей, елге пайдасы тиетін істермен айшықтауымыз керек. Мемлекет басшысы осылай деді. Әр салада тың жобаларды қолға алып, тұтас мемлекетті қамтитын маңызды шаралар өткізген дұрыс. Яғни, мерекенің де мәнін ұғыну керек. Президент алдағы 10 жылда ұлттың жаңа болмысы қалыптасатынын айтты. Ал ол үшін халықтың үніне құлақ асатын мемлекеттің ұстанымы берік болуы тиіс. Қаржыны оңды-солды жұмсап, ұлан-асыр той жасайтын уақыт емес. Тиімсіз форумдар мен конференциялар өткізудің қажеті жоқ. Халықтың әлеуметтік жағдайына баса мән беру керегін. Елдің тұрмысы түзелмесе, жетістіктерді мақтан етудің қажет жоқ. Сонымен қатар мемлекеттік аппарат осы сенім мен үмітті ақтауға тиіс. Өткен жылдар ішінде атқарылған іс қыруар, 30 жылдық белестің мән мағынасын халық түсінуі тиіс. Ал алдағы жоспар одан да көп. Әлеуметтік мәселелер, мемлекеттік тілдің мәртебесі, жастар проблемасы, тағысын тағы кезегін күткен шаруа жетеді. Одан бөлек, биылғы жыл бірнеше атаулы датаға тұспа-тұс келіп отыр. Жыр алыбы Жамбылдың 175, Алаштың арысы Әлихан Бөкейхановтың 155, Қажымұханның 150 жылдығын атап өтеміз. Сонымен сұхбатымызды бастайық. Тәуелсіздік бәрінен қымбат мақаласында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев шынына келсек, тәуелсіздік жылдарында бірнеше рет қолға алынғанына қарамастан ұлттық мүддемізге сай келетін көп томдық жаңа тарихымыз әлі толық жиналған жоқ. Бұл ұлт шежіресін дәріптеу тұрғысынан алғанда стратегиялық маңызы бар мәселе. Сондықтан Қазақстанның академиялық үлгідегі жаңа тарихын жазуды дереу бастау керек деп өзекті мәселені көтерді. Осы көтерген мәселеге байланысты сіздердің тарихшы ретіндегі пікірлеріңізді білсек. Шын айтқанда, қазақ елі айтылмаса сөздің атасы өледі. Шынында 29 жыл ішінде біз көп нәрсені қолдан жіберіп алдық. Оның ішінде жаңа президент Қасым-Жомарт Тоқаев айтып отырғандай, осы 29 жыл тәуелсіздік ішінде біз өзіміздің шынайы төл тарихымызды, көп томдық төл тарихымызды әлі жазып оқырмандарға, қоғамға ұсынған жоқпыз. Оның үстіне қазір назар аударсаңыз, жас буын, жас ұрпақ тіпті біз көне тарихымызды айтпағанда, осыдан 100 жыл бұрынғы, 20-шы ғасыр басындағы тарихымызды, бүгінгі қазақ мемлекетінің іргетасын қалап кеткен, шекарасын шегелеп кеткен тарихымызды жастарымыз білмейді. Оның ішінде кейбірі ғана, мысалы, мүмкін Әлихан Бөкейхан, Ахмет Байтурсунұлы, Міржақып деген бұл жеке есімдерді айта алса да, бірақ олардың бүгінгі қазақ елі үшін қандай тарихи маңызы, қандай тарихи рөлі болғанын одан бейхабар. Керісінше, осы 20-шы ғасыр басындағы Алаш тарихы туралы көбінесе бүгінгі жас ұрпақтың тіпті үлкен буынында көбінесе адасқан қате пікір бар. Мәселен, тіпті мынау діншілдер, мысалы Әлихан Бөкейханның сөзін мынау халыққа қызмет ету білімден емес, мінезден деген сөзін оны иманнан деп өздерінше бұрмалап жүр. Бұндай мәселелер өте көп кездеседі. Шынын айтқанда, ал енді неге деген сұрақ туады. Тағы да айту керек. Айтылмаса сөздің атасы өледі. Осы 29 жыл ішінде шындыра, тіпті бұқаралық ақпарат құралдарын алатын болсақ, бұқаралық ақпарат құралдарына бейресми түрде нұсқау берілген. Алаш тақырыбы айына бір-ақ рет көрсетілсін. Не деректі фильм ретінде, не бір хабар ретінде. Осындай шектеу болғаны, оны ешкім жоққа шығара алмайды. Ал енді ғылым саласын алатын болсақ, бұрын болған шектеу шығар. Қазір енді мысалы мемлекет басшысы көтеріп отырған екен. Әрине, бұл жерде шында мемлекет басшысын өзі көтеріп отырған екен, бұл әрине енді ашыла бастаған. Бір жағынан бізде ақпарат құралдары тарапынан осы өзіміздің төл тарихымызға келгенде, былай айтқанда, самоцензура қатты дамып кетті осыған дейін. Sonuçta tüpte jogarlıktan nusxa verilmegen kündere jurnalistler ертең не болатынын билбейбиз деп, алар көбүнсө өздөрүнүн тактиктерин билбегендиктен бара албайт. Билбегендик экинчи. Экинчиден бул тарихтин зерттелмеу себеби, өткөнү биздин жалпы ғылымымызға, оның ішінде гуманитарлық сала, тарих саласын зерттеуге қаржы тым аз бөлінген. Оның ішінде тіпті осы қазір өзінің едәуір тарихы бар. Рахманов Әлихан атындағы тарих және этнология институтын алсақ, осыдан 3 жыл бұрын осы институттың 60-қа жуық қызметкері ақысыз демалысқа кетуге мәжбүр болды. Қаржы болған жоқ. Қазір басшыға өзгергеннен кейін ол басшы шапқылап жүріп, аңды солтыр осы Астанаға, Астананың табалдырығын тоздырып жүріп, әйтеуір ақша бөлдіргендей болды. Бірақ ол институттың штаты аз. Қаражат, былай айтқанда, айлық жалақылар ғалымдардың. Былай айтқанда, ғалымдарды алатын болсақ, бұл таза қазақша айтқанда, бұл штучный товар. Өте, былай айтқанда, кез келген елдің бетіндегі, қоғамның бетіндегі қаймағы, бірақ біздің ғалымдардың алатын жалақысы өте төмен. Олар мысалы өзінің ғылыми еңбегімен тапқан ақшасына бала шағасына асыра алмайды. Сол себепті ғалымдар көбінесе 2-3 жерде университетте сабақ беруге мәжбүр болады. Олар күнделікті мысалы мұрағаттарда күні-түні жұмыс істеуге, ол мұрағаттардың тапқан құжаттарын күні-түні орта зерттеуге, саралауға олардың уақыты шамасы жоқ. Егер осыдан 4-5 жыл бұрынғы білесіз, мынау мәдени мұра бағдарламасы бойынша шетелдегі қаншама мұрағаттар алып келінді. Бірақ олардың бәрі тау-тау болып жатыр. Оны зерттеуге, оны саралауға, оны былай айтқанда құнттап, айналымға енгізуге, оғанда тағы да уақыт жоқ және қаражат жоқ. Міне осы байқасам, президент Тоқаевты өзінің сол мақаласында осы нәрселеге астарлап болса да, кейде ашта былай айтқанда ымдап нұсқа бергендей болды. Ал бұл енді қалай жүзеге асады, оны енді уақыт көрсетер деп ойлаймын. Жақсы, жақсы. Сіздің пікіріңіз, Меке? Енді Сұлтанге бұл проблеманың бір жағын айтты. Енді тарихшыға зерттеу үшін міндетті түрде бұқаралық ақпарат құралдары ашық болу, немесе басқа сондай нұсқа міндетті керек емес қой, өзіңіз білесіз. Сізге де мысалға, сіз өзіңіз дедіңіз ғой мысалы, Әлихан Бөкейхан еңбегіңізде. Бізде солай, иә, сондықтан әрбір тарихшылар бізде жаңа дұрыс айттыңыз, енді әлеуметтік мәселесі бар, бірақ енді ол да бір жағы. Бізде әлі күнге дейін толыққанды тарихымыз толық жазылмаған деген президенттің айтқаны, онда ол шын мәнде біз көріп отырмыз. Мысалға, бізде бүгінгі күнде тарихшылары былай көбінесе біз археология жағы қазір дамыды. Мысалға, мынау 1000 жылдық тарихты құдайға шүкір зерттеп жатырмыз да, мына 100 жылдың тарихын білмейміз. Мына ашашлықты біз әлі толық аша білмедік. Кешегі азамат соғысы дейміз, 18-19 жылы аша білмедік. 25 жылдары қандай үлкен процестер болды. 19-шы қыз ұлт азаттық күрестері, Кенесарының өзін толық ашып білмей жатырмыз біз. Сондықтан бұл мына оған енді ғалымдар, жастардың өзі, ғалымдардың өзі үлкен қызығушылық білдірмей жүр оған, өкінішке орай. Бәрі кішкене енді жаңағында иә қаражатта шығар сабақ беріп күн көрсіп дегенменде осы арнайы президент міндет қойды тарихшыларға қамқор көрсетіп осы арнайы мүмкін гранттар бөліп қазір үлкен комиссия құрылды мемлекеттік осы бәрін толық реабилитация жасау. Соның аясында қаражатты бөлініп жатыр. Бүкіл архивтерді ақтарып, жалпы осы тәуелсіздіктің 30 жылдығына осы тәуелсіздіктің құрбандарын толық ақтап шығуға. Ал оның ішінде тек қана 17 жылғы нәубет емес, бүкіл конфискеге түскендер, 31-35 жылы аша көтерілістер әлі күнге дейін көбісі ақталмаған. Мысалы, Созақ көтерілісі, Маңғыстау көтерілісі, Батпаққара көтерілісін ақталғандар бар, көпшілік ақталмаған. Неге ақталмаған десеңіз, олар бандиттер дейді. Бізде заң бойынша бандиттер ақталмайды мысалға. Оған арнайы қазір құжаттар дайындап жатыр, арнайы топ құрылды. Сол сияқты көптеген басқа да осы тәуелсіздіктің жолында қаза болған, құрбан болған, тіпті мына ашаршылықты да айтайық, олардың бәрінде тізімін анықтай алмай жатырмыз. Міне ашаршылық десеңіз әртүрлі цифр айтады. Ал біз міне соғысқа кеткендердің 130 мыңға жуық қазақ қаза болды. Бәр жерде тізімді жазып, әр отбасы оны біледі. Ал 2 миллион дейміз, 3 миллион дейміз, ол бір статистикаға айналып кетті. Ал енді әрбір отбасымыздың кіз ата-аталарынан жинап шежіремізді бір тізімді құрсақ, ұлт боп біріксек, осындай қайғы-оқиғалар елді біріктіру керек. Сондықтан өкінішке орай мына біздің тарихи сана сезіміз әлі толық қалыптаспай келе жатыр. Үзінді-үзінді. Ол қазақ хандығының енді-енді бір насихаты. Біз оның алдында Алтын Орданы, Ұлы Құлыс, Жошы хан, Көне Түрік Son bern bir tutas tarihi sananı kalıptastırıp bugünkü tәуелсіздік 30 жылдығын тойлап атырмыз, бірақ бұл 30 жылмен шектелмейді ғой. Бұл біздің елдің азаттығы, армандығымыз, бәрін бірге тойлаймыз. Мына аталарымыздың аманаты, арманы орындалды деп. Құдайға шүкір, бүгінгі күні тәуелсіздік елімізде ең бастысы бұл жаңа президент айтқанда іс-шаралар емес, бұл құндылық. Осы құндылықты сезіне білу керек. Сондықтан әрине бұл тарихшылардың рөлі, бірақ бізде қазақ тарихқа жақын болғасын тек қана тарихшыларымыз, онымен бәрі айналысады қазір бізде. Журналистер, жазушылар бәрі айналысады. Ол да бір жақсы. Бірақ арасында көп сондай менмендік, мақтаншақтық, біз кереметтік, бүйттік, сүйттік деген көп сондай әртүрлі ақпараттар айтты. Сондай профессионалды жаңағындай кәсіби тарихшылардың еңбегі өте қажет. Оларға қазір жағдай жасап, бүгін мүмкіншілігін жасау керек. Сонда шынайы академиялық бір үлкен еңбек шығады деп ойлаймын. Жақсы. Енді осы мақалада біз кезінде елге қызмет етудің озық үлгісін көрсеткен алаш қайраткерлерін тағылымдаламыз. Олар өткен ғасырдың басында тәуелсіздік идеяларын халық арасында дәріптеуге зор еңбек сіңіріп, азаттық жолында құрбан болды. Тәуелсіздігінің мерейтойы аясында осындай біртуар тұлғаларды еске алып, олардың мұрасын жастарымызға және бүкіл әлемге паш етуіміз керек деді. Бұл да мемлекет басшысының сол мақаласынан үзінді. Енді осы тұрғыда Әлихан Бөкейхан қайраткер, ұлт қайраткері бірегей тұлғамыздың 155 жылдық мерейтойы осы біздің тәуелсіздігіміздің мерейтойы аясында кең атап өтілетіні осы белгіленді. Осыған байланысты жалпы осы Әлихан Бөкейхановтың мұрасын зерттеуде біз әлі неге қол жеткізе алмай жатырмыз? Қандай тұстар әлі зерттелген жоқ? Жоқ, негізі Әлихан Бөкейханның осы кеңгі ұрпаққа қалдырған мұрасы ол телегей теңіз. Осы соңғы қазір қолымызға түсіп, табылған мұрасының өзі қазір әр тома 45-55 баспадағы болатын 15 том болып жарық көрді. Қазір 16-шы томы дайындалып жатыр, әзірленіп жатыр баспаға. Негізі Әлихан Бөкейханның негізгі мұрасы негізінен жиналды, енді 90% деп толтырып айтуға болады. Бірақ ол Әлихан Бөкейханның шығармашылығы. Ол бір ғана мәселен ол саяси ұлт азаттық қозғалысы ғана емес. Ол қазақтың бүгінгі іргелі ғылымдарының негізін қалап кеткен осы Әлихан Бөкейхан. Оның ішінде ауыл шаруашылығы, мал шаруашылығы, жер пайдалану, жер иемдену, немесе экономика, сосын Әлиханның философиясы бар. Әлиханның тарихи көзқарасы бар, оның педагогикасы бар. Мәселен, оның ішінде әдебиет танушылығы, абай танушылығы. Бір Әлихан Бөкейханның мұрасын түгел зерттеу үшін оған бір тұтас ғылыми зерттеу институты керек. Ол бір. Екіншіден, осы 20-ші ғасыр басындағы тарихымызды тереңдеп, жаншақты зерттеу үшін ең алдымен осыдан оның құпиялығы өткен ғасырдың соңында өтіп кеткен болса да, осы күнге дейін 20-ші ғасыр басындағы мынау қылмыстық істер, алаш қайраткерлерінің істері әлі өзінің ашылған жоқ. Осы күнге дейін ұлттық қауіпсіздік комитетінің мұрағатында, бірақ ішкі істер министрлігінің Алматыдағы арнайы қорында. Оны екінің бірі барып ала алмайды ғой? Оны екінің бірі емес. Осыдан 1993 жыл 14 сәуір күні осы жаппай қуғын сүргін құрбандар мен олардың ұрпақтарын ақтау туралы заң қабылданған. Ол заңда, ол заңның бүкіл күшін бір ғана бабы жойып отыр. Ол бабында былай айтылған: елдегі қоғамдық тұрақтылықты бұзбау үшін ол мұрағаттарды ашуға болмайды деген. Бір ғана сол бабы бүкіл заңды былай айтқанда тұспалдап жауып отыр. Сол заңды қайта қарау керек. Ол заңды қайта қарау туралы мен депутаттарға қанша өтініш білдірдім. Президенттің атына да хат жаздым. Сосын сол мұрағаттар түгел ашу керек біріншіден. Екіншіден, Ресейдің мұрағаттарында, оның ішінде мына Ресейдің федералдық қауіпсіздік қызметінің мұрағаттарында қазақ қайраткерлерінің қаншама ісі жатыр. Ол Ресейде ол істер ешкімге керек емес. Осы өткен жылы президенттің атына мен хат жолдадым. Сол біз Ресейдің федералдық қауіпсіздік қызметіндегі жатқан қазақ қайраткерлерінің істерін түгел біздің ұлттық мұрағатымызға өткізіп алайық. Өйткені біз Ресеймен арада біздің стратегиялық әріптестік қатынасымыз бар. Сол әріптестік қатынасты неге пайдаланбасқа? Ол Ресейде ол істер ешкімге керек емес. Олардың ұрпақтары баяғыда не елге көшіп кетті, не баяғыда өмірден өтіп кеткен. Ол істер бізге керек. Шындыра біз 20-ші ғасыр басындағы тарихымызда, жаңа Берік мырза атап өткендей, шында біз көне тарихымызды жақсылап зерттеп жатырмыз, жан жақты зерттеп жатырмыз. Ал осыдан бір ғасыр бұрынғы тарихымыз біз үшін үлкен жұмбақ. Ол үшін тағы да айтам, сол 20-ші ғасыр басындағы бүкіл құпия болып жатқан құжаттардың бәрін түгел ашу керек. Одан еліміздегі тұрақтылық бұзылмайды. Мысалы Украинада, Ресейде, басқа елдерде ешқандай тұрақтылық бұзылған жоқ. Екіншіден айтайын дегенім, мысалы қазір Президент Тоқаевтың тапсырмасы бойынша қазір осы жаппай қуғын сүрген құрбандары мен ашаршылық құрбандарын ақтау туралы комиссия құрылды. Шынын айтқанда, ақтау дегенде біз көбінесе саяси ақтау жағын қарастырамыз. Алаш қайраткерлерінің барлығы, оның ішінде мынау жаңағы көтерілістерге қатысты қарақшы болып сотталғандардың бәрін, оларға саяси ақтау керек жоқ. Неге дейсіз ба? Өйткені біз кеңес одағы жоқ, оларды айыптаған. Біз тәуелсіз заманда отырмыз. Демек, олардың ұрпақтарын ақтағанда, олардың сол әке-шешелерінің бүкіл дүние мүлкін тартып алды ма? Оларға солардың айтқанда өтемақы беру керек. Мысалы, Шығыс Еуропада, Чехияда, Венгрияда, олардың сол тартып алған жерін, дүние мүлкін, малын ақшалай түрде басқа жағынан солар ақтағанда, бұларда әлеуметтік жағынан ақтауды ойластыру керек. Оларға Алаш қайраткерлеріне саяси ақтау қажет емес. Олар халықтың жадында әрқашан ақ болып қалдыра. Сондықтан қазір тіпті оларда саяси тұрғын ақтау деген сөздің өзі күлкі шақырады. Жақсы. Енді жалпы тағы да қандай осы Алашорда үкіметімен, Алаш партиясына қатысты тарихшыларымыз бен саясаттанушыларымыз әлі қамти алмай жатқан тағы қандай тақырыптар бар? Мен енді жалғастырғанда әрине, мысалы Әлихан Бөкейханұлын алсақ, еңбектер жасалып жатыр. Сол төкіндер, Мәмбет Қойгелдей бағаламыз, басқа да біздің қалымдарымыз өте көп еңбек етті. Бірақ ол ғылыми салада ғана. Ал саяси дегенде оның біздің саяси тарихымыздағы алатын орнын әлі алған жоқ. Ол біздің мысалы біз Ахмет Байтұрсынұлын арқашан ұлттың ұстазы десек, Әлихан Бөкейхан ұлттың көсемі. Сол ұлттың көсемі ретінде қазақтың тарихындағы осы 20-ші ғасырдың басындағы елдің дамуына өз жауапкершілігін алған, өзі достарымен, серіктестерімен, әріптестерімен бірігіп үлкен тұлға. Сол ретінде, сондықтан әрбір елді мекенде, әрбір астанамызда болсын, қалада болсын, бәр жерде төрінде ескерткіші тұрып, ортақ көшелері айтылып, беріліп, ол кісі бір ұлттық тәуелсіздігінде бір символын айналып өткені Қазақ Республикасы, ол сол Алаш арыстарының арманы, сол Алаш автономиясының мұрагері бұл есептеледі. Сөйтіп олай бұл қабылдасақ, біз әрқашанда оның ұлттың көсемі деп қабылдауымыз керек. Осы жағы жетпей жатыр. Сондықтан осындай бұл тек қана Әлихан Бөкейхановқа, ал оның қасында басқа әрбір қаншама тұлға бар. Әрбір өңірде сондай тұлғалар болды. Әрбір уездің алаш басшылары болды. Біз білмейміз ғой соны. Мысалы, Шымкентте, қазіргі Қызылорда, Жамбыл, Қапал, Лепсі, Зайсан, Көкпет, бәр уездерді, Атбасар, Ырғыз, Темір, әрбір уезде төрағасы болды. А оны білмейді сол жерде қазір. Барсаңыз, кім Алашордан осы жерде басқарды кезінде? Қазақ комитетін білмейді. Не есімін білмейді, не көше оған жоқ берілмеген. Олар қағаз жүзінде ақталған. Іш жүзінде тарихи олар әлі ақталмаған. Оларды ұмытып кеткен. Біз өзіміз ұмытып кеттік, соны арттан іздеп жүрген тек туысқандар мен ұрпақтар ғана. Ал ұлт боп оны іздеп жүрген ол өте аз адамдар. Үлкен кемшілігіміз осы. Осыны қолға алып, есімдерін елге қайтару. Құр реабилитация, құқықтық жағынан, сот жағынан реабилитация жеткіліксіз. Ол ақталды, бітті тұр. Ал енді оның бүкіл есімін елге қайтару керек, еңбегін елге қайтару керек. Ол ұрпаққа керек, бізге керек. Осы тұрғыда және қозғай кетейін. Мысалға жаңағы Алаш арыстарына қатысты ескерткіш, мысалға мұны біздің астанамызда тұру керек. Әлі осы 30 жыл бойы осы мәселе көтеріліп келе жатыр, бірақ әлі елордамызда Алаш қайраткері Бөкейханға да, оның жанындағы басқа да қайраткерлерге ескерткіш орнатылған жоқ. Міне қазір соның бір сәті кетіп тұрған сияқты. Еркін мырза, мынандай бір жаңа Берік мырзаның сөзін толықтырып кеткім келіп отырды. Берік мырза өте орынды айтып отыр. Мәселен, шындыра, бұларға жаңа Алаш қайраткерлерін жаппай қуғын сүргін құрбандары ретінде оларға бір ескерткіш қана орнатпай, біз мысалы 2017 жылы Алаш автономиясының құрылғанына 100 жыл толды. Бірақ соған арнайы конференция өткізілді, бірақ ол конференцияда Берік мырза теріске шығармайды. Ол жерде Алаш автономиясы деген сөз айтылған жоқ. Алашорда деген сөз айтылды. Алашорда ол сол Алаш автономиясының, Алаш Республикасының атқарушы үкіметі, бүгінгі Қазақстан үкіметі сияқты. Үкіметтің мерейтойы болмайды, мемлекеттің мерейтойы болады. Егер мемлекет болмаса, Алашорда үкіметі қайдан туады? Солай емес пе? Сондықтан дәл қазір осы Алаш автономиясына жоғарғы билік тарапынан саяси баға берілу керек, тарихи баға берілу керек. Ресми түрде. Мысалы, келесі жылы, 2022 жылы Алаш автономиясының құрылғанына 105 жыл толады. Соған жоғарғы мемлекет басшылық тарапынан саяси және тарихи баға берілсе, міне, егер мысалы, назарыңыз, Азербайжанда 2017 жылы Азербайжан басшылығы тарапынан, я бүгінгі Азербайжан Республикасының іргетасы сол 1917 жылы қаланды деген үлкен жаңа саяси баға беріліп, соған соны бір мемлекеттік мейрам күні деп біледі. Оған қоса, мысалы, қазір аштық мәселесі осы кеше ғана талқыланды өте жоғары деңгейдегі ұлттық академиялық кітапханада. Мына қараңыз, бізде 31 мамыр күні жаппай қуғын сүргін құрбандары мен ашаршылық құрбандарының күні деп аталады. Біз осы ашаршылық құрбандары мен саяси қуғын сүргін құрбандарын еске алу күнін екі күнге бөлуіміз керек. Біріншіден, егер 1937 жылы Әлихан Бөкейхан Мәскеуде 27 қыркүйек күні атылған болса, ұлт көсемі атылған күні, мына жаппай қуғын сүргін құрбандары күнін еске алуды біз 27 қыркүйекке неге көшірмеске? Ал 31 мамыр сол ұлы нәубет ашаршылық құрбандарының күні болып сол күні қалсын. Бұл да үлкен мәселе. Сондықтан қазір біз тарихымызға шындыра тағзым ететін болсақ, онда біз шындыра, жаңа Берік мырза айтып отырғандай, біз оларға осы облыс орталығында, Астанада Астананың төрінен зәулім ескерткіш орнатып, соларға кәдімгі тарихи айтқанда сый құрмет жасалу керек. Бәрекелді. Енді мысалға мұражайлар ашылған ба осы Алаш қайраткерлеріне қатысты елімізде? Қаншалықты қамтылған бір? Қысқаша айта кетсеңіз. Енді арнайы мұражай дегенде бізге өкінішке қарай ол тек осы тарихына байланысты, мысалы Семейде бар, мысалы Абай музейінің қасында, Мұхтар Әуезов және Жымбитыда бар. Ал арнайы мына Алашқа арналған. Ал қалған жерде енді қалған жерде сол әрбір музейде әрине бар олар Алаш туралы. Енді жаңа айтып жатырмын ғой, бірақ көп жерде тарихи зерттеулер жоқ. Барсаңыз, жаңа сұрасаңыз, ол жердегі Әлиханды қойып қойды, Құдайға шүкір, Ахмет, Мыржақыптардың суретін қойып қойды да, өзі сол уезді кім басқарды білмейді өздері. Білмейді. Өйткені ғылыми зерттеу жоқ. Оны зерттейтін сол ауылды қазір енді кішкентай қалалар ғой, жаңағы Зайсан болсын, Қапал болсын, Лепсі, Жаркент уездер бәрі. Әулиеата уездері. Мамандар жоқ ол жерде зерттейтін. Енді бірен-саран өлке танушылар ол жақтан ол жерден көмектесу керек. Міне, біздің тарих институт бар, университеттер бар, өңірлік. Солар көмектесіп, есімдерін елге қайтарып, аттарын бәрін қою керек әрине. Мысалы, өңірлерде Құдайға шүкір, міне алдыңғы жылдары Қызылордада Мұстафа Шоқайға қойылды, неде Ахмет Байтурсуновқа тұр, Әлихан Бөкейхановқа Семейде қойды. Ол басталып келе жатыр, Құдайға шүкір. Бірақ үлкен той алда енді. Жалғасын табу керек дейсіз ғой. Қадірменді қонақтар, студиямызға келіп, бізге осындай салиқалы сұхбат бергендеріңіз үшін көрермендеріміздің атынан рахмет айтамыз. Осымен қадірменді ағайын, хабарымыз аяқталды. Әр мәселенің анығын айта білейік. Сау болыңыздар.